Я бізге осылай келіп, қалық санағын осылай жүргізген бізге ыңғайлы. Ал енді жастарға онлайн ұнаса айтын шығар. Біз оны түсіне бермейміз онлайнды. Бізге өстіп келіп, общениемен қалық салығын жүргізген ыңғайлы. Бірінші қыркүйек және 30-шы қыркүйек аралығында жалпы республика бойынша ұлттық халық санағы өткізіліп жатыр. Бірінші және 30-шы қыркүйек аралығында бұның барлығы sanak.gov.kz сайты арқылы онлайн түрде өткен болатын. Ал енді қазіргі уақытта 1-ші қазан және 30-шы қазан аралығында дәстүрлі форматта бақылаушылардың үй-үйді аралау процесі бойынша халық санағы жүргізіліп жатыр. Келесі айдың 1-ші және 7-ші жұлдыздарында ашылмаған үйлерге халық санағы өткізілетін болады. Және осы жалпы Жамбыл облысы бойынша қанша адам тұратыны белгілі болатын болады.